Абай облысының Жарма ауданында 30 жыл бойы жөнделмеген аурухана жаңғыртылып жатыр. Осылайша мұндағы медициналық қызмет аясы кеңейіп, төсек саны көбеймек. Нысанды күрделі жөндеуден өткізуге қазынадан 300 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Толығырақ тілшіміз Азамат Қасым тарқатсын. 10 мыңға жуық халқы бар Шар қаласындағы жалғыз аурухананың мүшкіл халін жергілікті тұрғындар сан мәрте көтерген. Ғимараттың тарлығы дәрігерлердің жұмысына да кедергі келтірген. Әсіресе әлемді әбігерге салған пандемия кезінде науқастарға сапалы қызмет көрсете алмаған. Аурулар қабылдайтын бөлмелеріміз өте тар болды. Бір бөлмеде 2-3 дәрігер қызмет етіп ауруларды қабылдап отырды. Аурухананың ішінде бөлмелер, палаталардың ішінде де 2-3 ауру жататын бөлмеде 5-6 ауру жатты. Соның бәрі өте қиындық көрсетті бізге. Қазір көп жыл бойы қараусыз қалған ғимараттың екі қабатына күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Мердігер компания нысанның шатыры мен еденін жаңалап, есік терезелерін толық ауыстырған. Здание было брошенное, неэксплуатируемое. 1991 жылдан бері қараусыз тұрған ғимаратты жөндеу оңай болған жоқ. Шатыры жоқ, жылуы жоқ. Соның бәрін қалпына келтірдік. 102 есік пен 52 терезе қойдық. Жалпы алғанда 2000 шаршы метрден астам аумаққа жаңғырту жұмысын жүргіздік. Мерзім бойынша кішкене кешіктіріп жатыр. Себебі мына екі облысымыз қазір бөлінген себебінен мына қайтадан мекемелер тіркеуден өтіп жатыр. Соған байланысты біраз уақытта қаржыландыруды тоқтап қалды. Мердігерлердің уәдесі бойынша осы тақау арада сол кешіктірген мерзімін қуып жетіп аяқтауға дайын. Ғимаратта жөндеу жұмысы аяқталған соң 2-3 қабатқа хирургия, перзентхана, балалар мен реанимация бөлімдері орналасады. Ал перзентхана 2023 жылдан бастап қызмет көрсетудің 2-ші деңгейіне өтеді. Бұрын кішкене жағдай нашар болып, тар болатын, қазір міне ішін жөндеп, адам келіп шығып емделуіне жағдай жасалып жатыр. Тым құрмағанда жай кіріп шыққанның өзіне көзге де ыңғайлы ғой. Ана көзіңе көрнекті болғаннан кейін бұл медициналық персоналдың жұмысы да ілгері басқан деп есептелеміз. Медициналық нысанды жаңғыртуға облыстық бюджеттен 289 миллион теңге бөлінген. Бұдан бөлек ауруханада 30 төсектік орын ашылып, 300 миллион теңгеге ғимаратқа қажет жабдықтар алынады. Қазіргі уақытта 18 түрлі құрылғының 8-і жеткізілген. Айта кетейік, Абай облысындағы 300-ге жуық медициналық мекеменің 69% тозып тұр. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту пилоттық жобасы аясында алдағы 2 жылда аймақтағы 65 елді мекенде жаңа емхана салу жоспарланып отыр. Азамат Қасым, Медет Өмірханов, Хабар 24, Абай облысынан.